Атырау қаласындағы Жеңіс саябағында облыстық төтенше жағдайлар департаментінде жаңадан қабылданған жас қызметкерлердің ант қабылдау рәсімі өтті. Жиын барысында ерлік пен даңқ нышаны саналатын жауынгерлік ту шығарылып, жас мамандар қызметтік міндеттерін абыроймен атқаруға ант етті. Сондай-ақ олар Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңнамасын сақтауға, мемлекет мүддесін қорғауға, Қазақстан халқына адал қызмет етуге және мемлекеттік қызметші деген жоғары атақты абыроймен атқаруға ант берді. Салтанатты шараға облыстық төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары, кадр және тәрбие жұмысы басқармасының бастығы, азаматтық қорғау полковнигі Алмаз Төлендин қатысып, жас құтқарушыларға сенім білдіріп, сәттілік тіледі. Қызметкерлер салтанат түрде ант қабылдай отырып, Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бөлімінің толыққанды қызметкері атанды. Бүгінде облыстық төтенше жағдайлар департаменті 819 штаттық бірлікке толықты. Департамент по ЧС Атырауской области было проведено торжественное мероприятие. Біздің қызметкерлердің қатары жыл сайын толықтырылып отырады. Бүгінде қызметкерлер саны жыл санап көбейіп келеді. Десе де әлі де кадр тапшылығы сезіліп отыр. Осы орайда біздің салада өзін көргісі келетін азаматтарымызды жұмысқа қабылдауға дайынбыз. Ал бүгін қатарға қосылған жас әріптестерімізге қызметтеріне адалдық, жетістік тілеймін. Олар өрт сөндіру бөлімдерінде жұмыс істейтін болады. Олардың жақсы маман болатындарына сенім артамыз.